Бейімбет Майлин атындағы нөмір 7 мектеп гимназиясының 8 А сынып оқушысы Анарбеков Жолдасбек. Мұқағали Мақатаев 90 жыл. Өлең жаздым парақтың бір бетіне. Мұқағали атамның құрметіне. Қараймын да еріксіз ойға қалам, ақын ата ғажайып суретіне. Әрбір сөзін әспептеп алтындаған, жырларыңыз қашанда жарқынмаған, шаштарыңыз табиғи толқындаған. Ғұмырыңыз қайғылы, марқұм бабам. Оқығанда шабыттанам жырыңызды, астарынан ұғамын білімізгі. О дүниеде жаныңызды түсінді ме, бұл өмірде ұқпағандар мұңыңызды. Көңіл бөлмей сырыңызды ұқпағанға, қуандыңыз сыр ойыңызды құптағанға. Түн ішінде жаздыңыз жырыңызды, адам тұрмақ аққулар ұйықтағанда. Сізге ұқсасам егер де өнерде мен, еш қашанда алғысқа бөленбеген. Ұрпағым жатқа айтатын өлгеннен соң, өмірімді сарп етерем өлеңменен.